Ассаламу-алейкум, қадірменді халайық. Көбінесе бізге кейбір адамдар парыз намаздарына немқұрайлы болып кеттім, намаздарымды тастап қойып жатырмын, таң намазына тұра алмай қалып жатырмын деген шағымдарын айтып келеді. Ол кісілерден жақсылап сұрастырып көрсеңіз, ол кісілердің көпшілігі нәпіл құлшылықтарға немқұрайлы қарап жүргенін көресіз. Нәпіл намаздарға, бекітілген сүннеттерге әсіресе немқұрайлы қарап жүрген көресіз. Бесіннен алдыңғы 4 сүннет, кейінгі 2 бас сүннет, таң намазынан алдыңғы 2 бас, құптан намазынан кейінгі 2 бас, ақшам намазынан кейінгі 2 бас сүннеттерге немқұрайлы қарап жүрген көресіз. Хадис шерифте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқандай, бұл намаздар парыз намаздарда кеткен қате кемшіліктерін орнын толтырады. Ал парыз намаздар толықтай бүтін қылып орындалатын болса, ол кейінгі парыз намаздардың да толық орындауына алғышарт болып табылады. Алла амандық берсін.